Семейлік екі тұрғыны миллиард теңгеден шарияласа, тағы біреуі 500 мың ақш доллары көлеміндегі қаржысын заңдастырған. Мүлікті жариялау акциясы шеңберінде Шығыс Қазақстан облысында жалпы 4,5 миллиард теңге рәсімделді. Семейліктер бұл шараға ерекше белсенділікпен қатысып отыр. 16 тұрғын көлемі 3 миллиард 400 миллион теңгелерін жарыққа шығарыпты. 2014 жылы басталған акция алғашында 2015 жылдың соңында аяқталуы тиіс болған. Мүлікті заңдастыру шарасы тағы бір жылға ұзартылып, қосымша жеңілдіктер қарастырылды. Бұл азаматтар банкаларды арнайы есеп шот ашып, сол жария етілген ақшаларын барлығын банкаға апарып есеп шотқа салды. Банкадан алып келіп, бізге жаңа айтылғандай төлқұжат алып келіп тапсырды. Сонымен қатар өтініш жазып, декларацияларын тапсырды. Сол арқылы ақшаларын өздерін жария етуде. Бұл уақытта бюджетке 10% алым түспейді. 1 миллиард ақшам бар, сол 1 миллиард ақшамды мен жария еттім деп егерде ауызша түрде айтса, ол кезде арнайы шот ашылмайды, банкаға ақша салынбайды, бірақ 10% алым алынады.